Сәлеметсіздер ме? Мен Толықбаева Марал Бақтықановна, компьютерлік үлгілеу және ақпараттық технологиялар кафедрасының оқытушысы. Сабақтың тақырыбы HCSR-04 ультрадыбыстық қашықтық датчигі. Зертханалық жұмыстың мақсаты қашықтықты өлшеуге арналған ультрадыбыстық датчик жұмысымен танысу, қарапайым парктроник құрастыру. Қажетті компоненттер: Arduino Uno контроллері, макеттік тақта, HCSR-04 ультрадыбыстық датчигі, пьезо элементі, жарық диодтары, резистор және сымдар. HCSR-04 ультрадыбыстық датчигі бұл бір тақтаға орналастырылған ультрадыбыстық сигнал қабылдағышы мен таратқышы. Сәуле таратқыш кедергіден шағылысып қабылдағышқа түсетін сигнал шығарады. Сигнал объектіге шағылысып және қайта қабылдағышқа келген уақыт арқылы қашықтықты өлшеуге болады. HCSR-04 ультрадыбыстық датчигінің сипаттамалары: диапазоны 2 см мен 500 см аралығында, дәлдігі 0,3 см, көру бұрышы 15 градус, қуат көзі 5 вольт. Датчик 2,154 мм стандартты 4 шығуы бар. VCC плюс 5 вольт қуат көзі, триггер кіру сигналы, эхо шығу сигналы, граунд жер. Деректерді алу үшін әрекеттер тізбегі келесідей. Триг шығуына 10 микросекунд импульс беріледі. Ультрадыбыстық датчик ішінде кіріс импульсы 40 кГц жиіліктегі 8 импульсқа айналады және Т таратқышы арқылы алға жіберіледі. Кедергіге жеткенде жіберілген импульстар шағылысады және R қабылдағышымен қабылданады. Нәтижесінде біз эхо терминалында шығыс сигналын аламыз. Контроллерде алынған сигналды формула бойынша қашықтыққа аударамыз. Импульстың енін 58-ге бөлсек, қашықтықты сантиметрде аламыз. Импульстың енін 148-ге бөлсек, қашықтықты дюймде аламыз. Бұл зертханалық жұмыста қарапайым парктроник жұмысының имитациясын жасаймыз. Парктроник дыбыстық сигнал, пьезоэлементі және жарық диодты индикатор көмегімен объектіге дейінгі қашықтық туралы хабарлайды. Компоненттердің Arduino тақтасына қосылу сызбасы мынадай. Макеттік тақтаға парктрониктің компоненттерін орналастырдық. 6 жарық диоды, 6 220 Ом резистор, анодтарға жалғанған HCSR-04 ультрақашықтық дыбыстық датчигі және пьезо элементі. Пьезо элементіне сигналға кернеуге және жерге үш сым жалғайық. Ультрадыбыстық датчикқа 4 сым жалғайық, жерге, эхоға, триггерге және кернеуге. Де макеттік платамен контроллермен байланыстыруды бастайық. Жерді минус жолағына, кернеуді плюс жолағына және сигналды 11-ші сандық шығысқа жалғайық. Жерді минус жолағына, ультрадыбыстық датчиктің жерін, эхоны 13-ші жолаққа, триггерді 12-ші жолаққа, және кернеуді плюс жолағына жалғаймыз.
минус жолақты микроконтроллердің жеріне плюс жолақты 5 вольт кернеуге жалғаймыз. Енді светодиод жарықтарын қосайық. Жетіге алтыға беске төртінші пинге бір қызылды үшінші пинге және соңғы светодиодты жарық диодын екінші пинге жалғаймыз. Қарапайым парктроник құрылғымызды компьютерге жалғайық. Ендігі осы парктрониктің жұмысын басқарылатын скетчке назар аударайық. Define арқылы айнымалыларды жариялаймыз. 12-ші пинді триггердікі, 13-ші пин эхо пин деп айнымалын алдық. 2-ші, 3-ші, 4-ші, 5-ші, 6-ші, 7-ші пиндегі жарық диодтарын сәйкесінше LED, LED 2, LED 3, LED 4, LED 5, LED 6 деп жарияладық. Ал біздің пьезо элементі ол 11-ші пинге жалғанған. Және осы жаңағы пиндарды шығыс ретінде порттарды баптаймыз. Ара қашықтықты өлшеу үшін триггер пиніне 12-ші пинге хай сигналын береміз. Яғни триггер сигналына триггер кірісіне 10 микросекундқа 5 вольт сигнал береміз. Эхо пин шығуынан порт қанша уақытқа ашық болғаны оқылады осы уақыт аралығында. Эхоға хай сигналы беріледі, алынған параметрлерді қашыққа түрлендіреміз. Дистансқа duration бөлінген 2, оны 29.1 осы формуласы арқылы біз duration айнымалысына сақталған импульсті қашыққа түрлендіреміз. Ендігі әрі қарай парктронигіміз егер максимум 30 сантиметр қашықтығындағы қашықтық жайлы бізге хабарлайды. Егер дистанция 30 сантиметрден кіші немесе тең болатын болса, онда LED бірінші светодиодымыз жанады. Және Beezer 250 жиіліктегі сигналды хабарлайды. Әйтпесе, егер олай болмайтын болса, онда бұл жарық диоды, LED жарық диоды өшеді. Егер қашықтық 25 сантиметрден кіші болатын болса, онда LED 2 светодиоды, жарық диоды жанатты, бұл жерде Beezer 260 жиіліктегі сигналды ойнайды. Әйтпесе, LED 2 жарық диоды өшеді. Егер қашықтық 20 сантиметрден төмен болатын болса, онда LED 3 жарық диоды жанатта, бұл жерде тоны жоғарылай бастайды. Beezer 270 жиіліктегі сигналды ойнатады. Әйтпесе, жарық диоды LED 3 өшеді. Егер қашықтық 15 сантиметрден төмен болатын болса, онда 4-ші жарық диоды, 2-ші сары жарық диоды жанады. Бездердің тоны 280 болады. Әйтпесе, 4-ші жарық диоды өшеді. Егер 10 сантиметрден төмен болатын болса, онда 5-ші жарық диоды жанып, бездердің тоны 290-ға өзгереді. Егер қашықтық 5 сантиметрден де кіші болатын болса, онда жарық диоды, 6-ші жарық диоды жанып, жиілік 300 жиіліктегі тонды Beezer бізге ойнатады.
Егер бұл жағдайда бағдарламалық түрде біз парктронигімізді 30 сантиметрден үлкен ара қашықтықты және 0-ден кіші немесе тең ара қашықтықты қарастырмауға бағдарламалық түрде команда бердік. Және егер осындай ара қашықтық байқалатын болса, ультрадыбыстық қашықтық датчигі осындай ара қашықтықтағы сигналды қабылдайтын болса, онда бейзер ешқандай жарық, ешқандай дыбыс сигналын берілмейді. Сондай-ақ, сериялық порт мониторында сантиметрмен көрсетілген қашықтықты ойнатады да, және бұл Tone Beezer Sound функциясы арқылы Beezer компонентіне, элементіне Sound параметрлі тонды ойнатуға команда беріледі. Енді осы скетчті микроконтроллерге жүктейік. Компиляция жүріп жатыр. Жүктеліп жатыр. Ендігі жұмысты тексеріп көрейік. Отыз сантиметрден бастаған кезде бұл жерде бізде бірінші жарық диоды дұрыс жұмыс істемей тұр, істен шығып қалған болу керек. Яғни, сәйкесінше жарық жүре бастаған сайын, жақындай бастаған сайын, қандай да бір объект немесе кедергі біздің парктронигіміз өзінің дыбыстық және жарықтық дыбыс сигналын, жарық сигналын береді. Біз сіздермен осы видео сабақта HC-SR04 ультрадыбыстық қашықтық датчигі мен Arduino IDE ортасында шартты оператордың ұйымдастырылуымен таныстық. Назарларыңызға рахмет, жүздескенше!